Қазақтың жері ешбір шетелдіктің меншігіне берілмейді және ешқашан сатылмайды. Бұл туралы президент Қасым Жомарт Тоқаев тәуелсіздіктің бәрінен қымбат атты мақаласында айтты. Біздің мақсатымыз елдің істерді шашуды шығармай лайықты жалғастыратын жасампаз ұрпақ тәрбиелеу деген мемлекет басшысының мақаласын қолдаушылар көп. Тарихшылар мен саясаттанушылардың пікірін тілшіміз тыңдап қайтты. Қазақ үшін тоқымдай жердің өзі қымбат. Келер жылы жер кодексінің жекелеген нормаларына қатысты енгізілген мораторийдің мерзімі аяқталады. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді айналымға енгізіп, халықтың игілігіне жарату өте маңызды мәселе. Сондықтан биыл жер мәселесі жөнінде комиссия аясында бір байламға келген жөн деп жазды президент мақалада. Жер мәселесін 30 жылдықтың ішінде, 3-10 жылдықтың ішінде де осы жер шекарасын белгілеу жұмысымен айналысқаны. Алғашында ол көршілес Қытай елменен, онан кейін құрлықтағы барлық шекараларды бекіту соңғы 30 жылдықта шаңырағымыздың биіктеген кезеңінде бекігенін айтып өтті. Осы мақаланың мазмұнынан біздің түйген ойымыз, біздің бір қарыс та болсын жеріміз шетелдіктерге сатылмайды, не иелігіне де берілмейтіндігі айқын анықталып беріліп отыр. Анархия мен жүгенсіздік жақсылыққа апармайды. Қазақстанның саяси жүйесі заман талабына сай дамып келеді. Мәжіліс депутаттарының биылғы сайлауы көп партиялы парламентті орнықтыру жолындағы маңызды қадам. Биліктегі азаматтары ең алдымен ұлттық мүддеге берік болуға тиіс. Сондықтан ауыл әкімдерін енді халық сайлайды. Бізде мынандай тенденция қалыптасқан, ауылдың жолдары шұңқыр болса да, болмаса ауылдың суы дұрыс болмай жатса да, орталық үкіметті кінәлауы. Шындап келген кезде халық осыны түсіну үшін, сондықтан өзінің мәселесін өздері шешу үшін. Бұл жерде тек әкімдікке болмаса басқаға ғана сенім артып қою емес. Алғаш кезде мүмкін мынау пәлен атаның болмаса түгеннің несі деген сияқты біреулерді осындай неменен. Бірақ түптің түбінде біз жұмыс жасайтын, халықтың сенімін ақтайтын тұлғаларды алып таңдайтындығымыз. Шын отан сүйгіштік жалаң ұран тастау емес, еліңе, халқыңа қызмет ету. Президент соңғы жылдарда бәсеңдеп қалған қандастар көшін жандандыратынын да тілге тиек етті. Ел мен жерге деген махаббат тәлім тәрбиеден басталады. Ата-анасымен бірге ауласына ағаш екпеген, үлкендердің жан жануарға мейірімін көрмеген, кішкентайынан табиғатты аялауға дағдыланбаған бала өскенде туған жеріне жаны ашымайды. Яғни президенттің айтуынша мәселе экологияда емес, отаншылдықта, заңда емес, санада. Гүлсанат Қалмырзағызы, Әли Мәлік, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.